Сайын ауылды су басады, көктем сайын ағайын шуласады. Судан құрғақ шығатын Суайт көкем салы суға кеткендей түр жасады. Белгілі ғой тасқынның жүретіні, сабыр, сабыр көкемнің білетіні. Балшық басып көрмеген су жұқпас-ау, су жаңа ғой шіркіннің су етігі. Бұлбұл ұшып басымнан мұңсыз дәурен, көктем сайын жүрегім жүр сыздаумен. Көпір судың құлады құшағына, тіл табысып алғандай тілсіз жаумен. Көктем сайын үйлерге су кіреді, астан кестең қылады, бүлдіреді. Қыстан кейін көктемді болдырмаудың жолы бар ма, ағайын, кім біледі? Наурыз наурыз бола ма қырсық баса, қардың басын қар алып былшытпаса? Тәуір болса, бәрі де тәуір болар, у шықпаса, мал жаным тұншықпаса. Қозғалмайтын шығарсың орныңнан, көке, сенің астыңнан су шықпаса. Уай!